Президент 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жариялады. Сондай-ақ еліміздің кадрлық әлеуетін біртіндеп арттыру өте маңызды екенін атап өтті. Ең алдымен су, энергетика, құрылыс және басқа да салаларда байқалып отырған кадр тапшылығын жою қажет. Білікті мамандар қатарын арттыру үшін түрлі жұмыстар атқарылып жатыр. Қазірдің өзінде елімізде шетелдің белгілі 23 жоғары оқу орны жұмыс жүргізе бастаған. Оның ішінде Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университеті де бар. Мемлекет басшысының жолдауын мұқият тыңдаған Жетісу университетінің ұжымы өзекті тақырыптың көтерілгенін айтады. Аталмыш оқу орны Италияның Марке политехникалық университетімен бірлесіп, ауыл шаруашылығы бағытында қос дипломды білім беру бағдарламасын қолға алған. Студенттер еуропалық профессорлардан дәріс алып, әлемдік деңгейдегі кәсіби маман болып қалыптаса алады, соның арқасында аграрлық саладағы кадр тапшылығын азайтуға болады, дейді университет басшылығы. Және де президенттің бір үлкен атап өткені, келесі жылы осы кәсіби жұмыскер жылы деп атап отыр. Оған да Жетісу университеті өз үлесін қосады деп ойлаймыз. Неге десеңіздер, бізде де Жетісу колледжі бар. Сол жерде де біз осы кәсіби мамандық бойынша жұмыскерлерді дайындаймыз. Сондықтан мен ойлаймын, Жетісу университетінің ұжымы президент толық қолдайды да, ары қарай осы жолдаудың ішіне бағытталып кеткен бағыттарын біз іске асырамыз деп толық уәде береміз. 2025 жыл жұмысшы мамандықтар жылы деп жарияланды. Осы уақыт ішінде техникалық және кәсіби білім беру жүйесін реформалау қажет. Әрі біз жұмысшы мамандықтарын дәріптеу арқылы қоғамда еңбекқор және нағыз маман болу идеясын насихаттаймыз, деді президент. Яғни қоғамда еңбекқорлық, кәсібилік сияқты қасиеттер өте жоғары бағалануы тиіс. Сарапшылар да өз кәсібін жетік меңгерген мамандар ұлт сапасын арттыра түседі, дейді. Жетісу университеті өз тарапынан осы мамандарды даярлауға атсалысады, жаңа бағыттар бойынша мамандар даярлау жағдайларын қарастырады. Сонымен қатар қолданбалы бакалавриат сынды бағдарламалар бар. Кәсіби мамандарды, кәсіпкерлік мамандарды университет қабырғасында қосымша даярлау және біліктілігін жетілдіру сынды бағыттар бойынша жұмыс атқарамыз деген ойдамыз. Мемлекет басшысы мұғалімдердің біліктілігін арттыруға және олардың әлеуметтік мәртебесін көтеру мәселесіне де тоқталды. Сондай-ақ мектептердің жұмысын жақсарту шараларын қолға алған жөн деді. Ұстаздың біліктілігі болмаса, үздік оқу бағдарламасы да, заманауи мектептер де озық басқару жүйесі де бекер. Сондықтан педагогикалық жоғары оқу орындарына талапты, қабілетті жастарды қабылдауға баса мән беру керек, деді. В частности было сказано о том, что необходимо. Білім саласы біздегі маңызды бағыттардың бірі. Әсіресе мектеп баланың тұлға болып қалыптасуына үлкен ықпал етеді. Сол себептен ол жердегі ұстаздардың да білікті болғаны маңызды. Жастар елдің болашағы. Болашақтың іргетасы мықты болу үшін бағыт беретін мамандар да мықты болуы керек. Базалық білімін дұрыс қалыптасқан оқушы университетте де жақсы оқып, ертең кәсіби маман бола алады. Қасым Жомарт Тоқаев бұдан былай мектептерде және жоғары оқу орындарында қаржылық сауаттылық негіздері оқытылатынын айтты. Өйткені цифрлық технологиялардың дамуымен қатар алаяқтық деректері де көп тіркеліп жатыр. Сондықтан қазір қаржы және экономика негіздерін білу, қарапайым цифрлық дағдыларды меңгеру аса маңызды болып тұр. Бұл азаматтарымыздың әртүрлі алаяқтардың құрығына түсіп қалмауына мүмкіндік береді. Ернұр Медет, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған.